Жиырма күн тұрды ғой бұл кісі бұл жерде. 20 күн тұрды ғой одиночный пикетте. Сейчас с нами поедете. Грузите силой, короче. Я прокурор района. Не хочу я никуда. Если надо, прокурор. Также СМИ. Везите насильно. Еще это, я вас предупреждаю, вот перед Фейсбуком, если вы меня тронете, я сейчас голодовку объявлю, сухую, пацаны, через 2 дня со смертным исходом. Я сейчас перед судом напишу заявление. Если вы куда меня не повезете, я вот вам, ребята, вот перед всем Казахстаном предупреждаю, объявлю сухую голодовку. Вы не имеете права, я имею право говорить. Не хочу я никуда ехать. Я только вчера с Сашей законных требований приехал, 15 суток отсидел, вот, ребята. Дархан Утилбаевич, қазір полиция қызметтерінің заңды талабына бағынып, бізбен бірге полиция басқармасына Жігіттер, барыңыз. мен мынау менің отаным, Қазақстан, жерім, елім. Мен мұнда құқығым бар сөйлеуге. Мен ол жақта егер нарушать еткенмін, егер мен адамдарға тиіссем, түкірсем, темекі тастасам, ол жақта поправкалар бар. Егер мен заң бұзсам, жолдың ережесін бұзсам, сендер юридически бірдеме оқысаңдар, жаңа конституцияны қайтадан дұрыстап оқыңдар. Сол кезде мен барып Конституцияны біз білеміз. Азамат, қараңыз. Қазақстан Республикасы өзі демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекетте орын тұрады. Оның ең қымбат қазынасы адам және оның өмірі, құқықтар мен бостандықтар береді. Дұрыс па? Біз құқық қорғау органдары, құқық қорғау органдары. Біздің құқығымызды қорғаймыз. Қазір бізбен бірге полиция Сіздер қорғамайсыздар, сіздер мені қамап тастайсыздар. Мен бармаймын. Қазір Сенбеймін. разбираться етеміз. Осы жерге келіп разбираться ету, міне халық менімен бірге. Ағайын, міне халық менімен бірге. Осы жерде бола ма? Зачем? Зачем? Осында давайте разбираться. Вот здесь. Ағайын, мен ешқаяққа бармаймын. Мыналар мені алып кетейін деп жатыр. Мыналар мені алып кетейін деп жатыр. Мен бармаймын. Бармаймын, ағайын. За мной пришли. Ағайын. Деп тұр міне. Всё. Қараңдар. Өздеріңше алып кетеді қазір. Сіздер прав не имеете, пацаны. Не имеете права. Я вам говорю. Заңды талапқа бағыныңыз, бері қарай. Бері келіңіз. Бармаймын ешқайда. Осы жерге келіңдер. Айбек атамыз кішкене Прокурор мен. Азамат, Менің төмен. Ал сіздер ше, сіздер сонда сыйламайсыздар ма? Ағайын! Произвол! Незаконен! Блядь, твари, на! Блядь, тварь, қаяққа қарап тұрсыңдар? Қара, сендердікі мынау. Мен сендердің құқыларың үшін тұрдым. Твари, блядь. Сендер білемін. Дальше, да, сопровождать нет надобности. Можете здесь Все остаться. хорошо. Ваши, мы же имеем право, куда хотим двигаться. Қайда жүрсіз өзі? Бля, қолды мына шымшып алды ма, бірдеңке істеді. Сені? Қазір? Иә. Міне начальник местной полиции Мақсат Айдынқұлов. Мына кісі ғой, Мырза, иә. Мақсат Айдынқұлов. иә? А, бәсе. Қай жақ, қай жаққа апарасыздар? Бармаймын. Медеуский? Медеуский. Не пойду я никуда. Поберешь? Я не поеду никуда. А, скотина полом! А, сука! Отырмай, всегда емеспін. Жігіттер, Отырмаймын. тыңдаршы, аяқ. Отырмаймын, бля! Ағайын! Ағайын! Сука! Жоқ, бұл сонша қылмыскер болды ма, сонша зорлап көрсетті? Қарсыластық көрсетіп отқан жоқ. Жоқ, ол теуіп жатқан жоқ, ол Ё-моё. Алып кетіп жатыр. Бөлісеміз, ағайын, эфирін. Бөлісеміз, бөлісеміз. Делимся эфиром. Че нас только 13 смотрит? Делимся эфиром. Короче, Медеевский, Медеевскийге тартыламыз бәріміз. Бармаймын! Көмектесіңдер! Помогите! Тепкен жоқ сіздерді. Мы все фиксируем. Тепкен жоқ. Тепкен жоқ. Сіздер тепкен жоқ. Это вы насильно. Насильно. 6 402. Насильно собаку.